Adam қайтыс болғаннан кейін, адам өлгеннен кейін қайтыс болған әке-шешеме, туыс-туғандарға, жалпы ата-бабамызға қалай жақсылық жасауға болады? Адам қайтыс болғаннан кейін артынан қалған бала-шағасы, жақындары, қайтыс болған адамдарына, жақындарына қалай жақсылық жасауға болады деген сұрақты қоятын болсақ. Иә, болады, жақсылық жасауға болады. Яғни әкеміз, анамыз, атамыз, әжеміз, бабамыз, қандай да бір жақынымыз, қандай да бір мұсылман адам баласы қайтыс болғаннан кейін артынан қалған жақындары, туыс-туғандары қайтыс болып кетсе де қандай да бір жақсылық жасаса, оған сауабы барады. Бұл біздің ислам дінімізде бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үйреткен болатын. Мысалы, бір кісінің әке-шешесі қайтыс болса, әке-шешесінің артынан қандай да бір сауап амал жасап, оның сауабын бағыштауға болады. Құрметті бауырлар, мынадай сұрақтарды қойғыларыңыз келсе, мен жауап бере кетейін. Мысалы, әкеме, шешеме, немесе атама, әжеме, немесе қайтыс болған жақыныма қалай дұға жасаймын, қалай Құран бағыштаймын дейтін болсаңыздар, мен оны сіздерге үйретейін. Қысқа нұсқа, жаңағы жеңіл, оңай ретінде. Мысалы, Құраннан әсіресе көбінесе оқылатын Фатиха сүресі, Ықлас, Фалақ, Нас сүрелері бар ғой. Соны жаттап алыңыз. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка наъбуду ва ияка настаин. Ихдинас сиратал мустақим. Сиратал лазина анъамта алейхим, ғойрил мағдуби алейхим валаддаллин. Мысалы, Фатиха сүресін оқыдым. Енді осылай, сіздің шамаңыздың келгенше осы Фатиха сүресін ғана білетін болсаңыз, мысалы, осыны үйде, кез келген жерде болсын, осы Фатиха сүресін оқып, қолыңызды жаясыз. Я Аллахым, міне, сенің разылығың үшін Құран оқыдым. Енді осы оқылған Фатиха сүресінің, немесе осы оқылған Құранның сауабын әкеме, шешеме бағыштадым деп, сауабын марқұмға жеткізші деп дұға жасайсыз да, әмин, Аллаху акбар дейсіз. Ең оңайша түсіндіргенде осылай. Бұл қиын нәрсе емес. Яғни қараңызшы, біз мешітте қызмет жасаған кезде, біз енді дінге қызмет жасаған кезде мешітке әртүрлі адамдар келеді. Құрметті имам, әкеме, анама, марқұмға Құран бағыштап бересіз бе? Құран оқытуға келіп едім дейді. Сол кезде біз әлбетте қолымызды жаямыз да Құран оқып береміз. Келген кісінің жақындарына, марқұмдарына есімдерін атап дұға жасап жатамыз. Құранның сауабын бағыштаймыз. Бірақ мен сол кезде көптеген кісілерге жүрген жерінде айтамын. Құрметті халайық, құрметті Алланың сүйікті құлдары. Иә, дұрыс қой, сіздер Құран оқи алмайсыздар, арабша білмейсіздер, және де оған тілдеріңіз келмеуі мүмкін, бірақ негізінде үйреніп алуға болады. Ниет болса үйреніп алуға болады. Енді сол Құранды Фатиха сүресін білсеңіз, Ықлас сүресін білсеңіз, Кәусар сүресін білсеңіз, шамаңыздың келгенше жаттаған кез келген сүрені оқып, жоғарыдағыдай оның сауабын әкеме, шешеме деп бағыштасаңыз болды. Бұл болады. Оның сауабы әкеңізге барады. Өйткені оның сауабын сіз әкеңізге бағыштадыңыз. Соған жеткізші, я Аллахым дедіңіз. Бұны пайғамбар сасам үйретті, болады. Яғни әкемізге, анамызға, жақынымызға осылай жақсылық жасасақ болады. Дұға жасайық. Мысалы, пайғамбар сасам, адам қайтыс болғаннан кейін өзінен кейінгі үш амал тоқтамай сауабы барып тұрады деді ғой. Мысалы, өлген адам намаз оқымайды ғой. Өлген адам ораза ұстай ма? Өлген адам мешітке бар? Жоқ, онысы жоқ, өлді ғой, болды. Болды, өлді, өлгеннен кейін оған ешқандай да бір құлшылық жасаудың түрі болмайды. Алла Тағала оның жанын суырып алып кетті, болды. Бірақ қайтыс болса да, өлгеннен кейін де оны қабіріне барып көміп тастасақ та, артында қалған бала-шағасы немесе туыс-туғандары дұға жасаса, оның сауабы оған барады деді пайғамбарымыз. Біздің дінімізде бар. Біз сондықтан да жаңағы 7 жылдығы 40 деген сияқты дәстүрімізде бар, иә? Осылай амал жасаймыз. Демек, осының барлығы дінімізде бар болған, рұқсат етілгендіктен істейміз. Демек, тек қана имам кісі ғана, молда ғана Құран оқу керек деген нәрсе жоқ. Әрбір мұсылман баласы, әрбір өзін Аллаға сенем, пайғамбарға сенем, оның жәннатына, дозағына сенем, періштелерге сенем, кітаптарға сенем, тағдырға сенем деген мұсылман адам баласы Құран оқуы керек. Құран оқи алуы керек. Сондықтан арабшаны біліп, таза Құранды арабша оқи алмасаңыз да, шамаңыздың келгенше білетін Фатиха сүресін ғана білген болсаңыз,
Ықылас Фалақ сүресін ғана білген болсаңыз, сол білген сүреңізді үйде де кез келген уақытта тамақ ішер алдында, тамақ ішіп болғаннан кейін болсын, қалаған уақытыңызда ғой, қолыңызды жайып жаңағы Құран сүресін оқып, әкеңізге, жақыныңызға бағыштасаңыз болады. Сондықтан ілім алуға, Құранды үйренуге тырысайық. Әрдайым жаңағы мешітке барып, имамға барып, молдаға барып, Құран бағыштатқан дұрыс. Неге имамға барып оқытып жатады? Кейбір кісілер өздері Құран оқи алса да, үйткені біздің қазақта өзіне қарағанда бір білімді кісіні сыйлап құрметтеп тұрады, иә, дұрыс па? Үйткені молда, ол кісі дұғасы қабыл кісі, ол кісі дін жолында жүрген адам, сондықтан ол кісінің дұғасы қабыл болады деп жаңағы сыйлап құрметтеп, арнайы мешітке барып, арнайы дін жолында жүрген адамдарға сіз менің балам үшін дұға жасаңызшы, сіз менің жаңағы дүниеден қайтыс болып өтіп кеткен әке шешем үшін бір Құран бағыштаңызшы деп сыйлап құрметтеп барып сұрап жатады. О да болады. Бірақ менің бұл жерде айтайын дегенім, әр мұсылман адам баласы өзі өзінің әкесі үшін, өзі өзінің туыс туғандары үшін Құран бағыштап, сауабын бағыштаса, бұл абзал. Бұл нұр үстіне нұр болады, жақсы болады. Сондықтан әр қайсымыз кез келген мұсылман өзінің жақыны үшін Құран бағыштап дұға жасауды үйренуі керек. Яғни христиан дінде жаңағы христиандар шіркеуге барып, попқа барып, тек соған мойнына іліп жатады ғой, мен үшін дұға жасаңыз деп, жаңағы менің күнәмді сен кешіртіп мойныңа ал деген сияқты. Біздің дінімізде ондай нәрсе жоқ. Әр адам өзінің ісі үшін істеген күнә қателіктер үшін өзі жауап береді. Яғни сізбенен біз де Құранды мешіттегі имамға барып садақа беріп, мешіттегі имамға барып, мен үшін дұға жасаңызшы, мен үшін дұға тілеңізші, менің бала шағам үшін дұға тілеңізші деп тек қана имамнан сұрай бергеннен гөрі өзіңізде дұға жасауды үйреніңіз, өзіңізде Құран оқуды үйреніңіз. Солай болу керек. Сондықтан жаңағы мешіттегі имамдарымыздан, ұстаздардан барып сабақ алып, білім алып, Құран оқуды үйреніп, өзіңіз намаз оқуды бастап, ораза ұстауды бастап, Құран оқуды үйреніп, жақсылыққа қарай ұмтылуымыз керек. Негізінде мына жалпы имамдардың айтып жүрген уағыздары, имамдардың білімі бар ғой, сол имамның білген нәрсесін қарапайым жаңағы халық та, имам емес қарапайым халық та білу керек. Яғни өзін мұсылманмын деген адам, кез келген мұсылман намаз оқу керек, ораза ұстау керек, жамандықтан алыстау керек, жақсылыққа жарысу керек. Сондықтан иншалла Алла тағала баршамыздан разы болсын. Білім алайық, Құран оқуды үйренейік, келесі Рамазанға да аман есен жетейік. Аллах тағала баршамыздан разы болсын.